Сардақта ағайын эфирде сырласайық бағдарламасы хабарын жүргізушісі мен Жанерке Халиолла. Біздің қонақжай студиямыздың бүгінгі қонағы әнші Берік Амантай. Студияға қош келдіңіз. Рахмет. Бағдарламамыздың шымылдығын сіздің әсем әніңізбен ашса қалай болады екен? Әрине болады. Көзіңнен айналайын ай сәулеленген сәулеңді көрген адам ай әуреленген ақылың ұшаң теңіз ол асыл жанысың артық жан болар мекен а бір өзіңнен а Шалғызы көзіңсің, шамшырақ екай көзімсің, я деші жан қалқам, көңілім өсіп семірсің. Көзіңнің айналайын оу шанарыңнан, сөзіңнің қуанамында хабарынан. Жер басып бұл дүниядан ай жүр алмаспын айрылсам сендей қалқадан қарағымнан оу сүйгенім шалғызы өзіңсің шамшырақ екай көзімсің я деші жан қалқам Көңілім өсіп семірсің Я деші жан қалқа Көңілім өсіп семірсің Осындай керемет әннен кейін өзімнің бағдарламамызды бастасақ әбден болады. Жалпы осындай киелі де қиын өнер жолына сіз қалай келдіңіз? Рахмет, енді қайырлы күн. Осы сырласайық бағдарламасына шақырып, қонаққа шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Сіздерге толағай табыстар тілейміз. Ал енді менде өнер жолына 2009 жылы осы Халел Досмағамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетіне дәстүрлі және дәстүрлі ән бөліміне дәстүрлі әнші болып оқуға келдіңіз. Оқуға келдім. Негізі ауылда жүргенде мүлдем домбыра баян аспабын тартып көрмедім. Қызықтырмады олар. Эстрадамен жүрдік, эстрада. Енді Музарт тобы ол кезде күрілдеп тұрған кезі. Әлі де сондай. Әлі де сол ағаларымызға еліктеп өстік. Әлі де аларымыз көп. Сол оқуға түскенде манағы вокал бөлімі жоқ болды да, дәстүрлі ән бөліміне түсуге тура келді. Сол жерден бастап домбыраны да сол жерден үйрендім. 17 жасында. Домбыраны үйреніп, сол әнге деген, дәстүрлі әнге деген қызығушылығым былай айтқанда 24-25 жасында ашылды десе де болады. Неге десеңіз, бұған бір дәлел Мұхит Мералы деген осы дәстүрлі әннің бастауы болып кетін. Содан бастап Балораз одан кейін Мұхит деген бабаларымыздан тарап келеді ғой дәстүрлі. Сол Мұхит бабамыздың 175 жылдығы байқауында мен көрермен болып бардым көруге. Өзімнің ұстазым Қайрат Кәкімов ағайыммен сол жерден жаңағы әншілерді көріп, әндерді көріп, сол кезде былай айтқанда шабыт алдыңыз, иә. Шабытым, махаббатым оянып, сол ән ұстазымның дискісін алып үнтаспасын алып, өзім базардан домбыра алып, ауылдан барып, дайын алып, айтқаны жастан. Сөйтіп, осы дәстүрленге осылай келдік. Қазірде кейіннен осыдан 5 жыл бұрын
баянасбаған өз мерін. Мхм. Иә, өзім. Қазіргі таңда домбыра емес, баянасбабым мен сізді жиі көріп жатамыз. Иә, иә. Енді қазір енді домбыра мен дәстүрлен айтатындар көп қой. Иә. Маған ағаларымыздан, ұстаздарымыздан осындай бір ақыл кеңес келді. Мхм. Осы баянасбабым мен неге дәстүрленді? Баянасбабым қарынан көрсетпеске деп. Мхм. Тамаша. Иә. Алматы ағаларымыз бар. Сол ағаларымыздан ақыл кеңесін тыңдап, осы Мұхит бабамыздың, Қарифолы аталарымыздың әндерін, халық әндерін, халық композитор әндерін осы баянмен орындап жүрсіз. Орындап осы. Мхм. Баянмен орындалатын әндер, иә. Үшінші халықаралық жастар форумында Стамбулда өткен. Ғарифолла ағамыздың «Елім менің» деген әнін орындадыңыз. Мен сол кезде бірінші рет баян аспабында осы «Елім менің» әнін тыңдадым. Тамаша әсер алдым. Тіпті бұрын осы әндерді енді кәсіби әншілердің, яғни эстрада вокалда жүрген әншілердің айтуымен тыңдап жүрдім. Кейін домбырамен бір рет естіп қалып жаттым, ал баян аспабымен орындау тіпті бөлек екен. Ерекше әсер етеді. Ал шетелдіктердің көзқарасы қандай болды осыған? Қалай қызықтады олар? Бұл енді 2018 жылғы. 2018 жылы Ильсана деген клуб бар Атырауда. Иә. Сол сонда жұмыс істейтін ағаларымыз бірге барып, Стамбул қаласында болды. 5 мемлекеттің өзара кездесуі. Сол жақта қазақтармен де кездестік, форум болып былай. Сол жақтан әр мемлекет өз өнерлерін көрсетіп жатыр. Бізде бізбен бірге биші қыздар да барды. Ал енді әнші болып мен бардым. Сонда енді «Елім менің» әні айтқан кезде былай айтқанда сол елдегі қазақтардың жылағандарды болды былай. Эмоцияға берілді. Әнді сіз жеткізе алдыңыз демек, иә? Енді көзіне жасауына қарағанда. Сол жақта қазақтардың еліне деген сағынышы сол жанарынан байқалды былай айтқанда. Көздеріне жас алып, артынан туған жерге деген сағынышын жеткізіп біздерге. Сағындық, ауылымыз сағындық, еліміз сағындық деп бізге сәлемдерін жолдап, келіп тұрыңдар деп. Халықтың да қошеметі, ықыласы өте ерекше болды былай айтқанда. Сол жерде қазақтармен кездестік. Сол кезде манағы енді «Елім менің» деген былай елге, туған жерге деген сағыныш патриоттық аң қайырмасында бұл енді бестегі бала мен 70-тегі, 80-тегі қарияға деген білетін ән деп ойлаймын. Енді бала күнімізде естіп өстік. Иә. Осы әнді айтқан кезде бірге қосылып айтты. Маған да өте жеңіл болды. Мен де өзім қатты әсер алдым былай айтқанда. Енді бұл жалпы әндердің арасында ешқайсысы оңай емес қой, дегенмен бұл ән өте ауыр ән. Оның баянмен басқарып тұрып айту қиын болмады ма сізге? Бұл енді негізі енді ондай қатты қиындық келтірген жоқ. Болған енді біздер әрдайым жарысқа шықсақ та, концерттерге де шықсақ та алдын ала дайындаламыз. Иә, міндетті түрде. Сахнаның өзінің кейесі бар дегенде, сол үшін маған ондай қатты қиындық келтірген жоқ. Жеңіл болды былай айтқан. Және де халықтың бірге айтқаны маған одан сайын күш беріп, жігер берген болар, иә? Еркін айтып шықтым былай айтқанда. Ендеше сол сәтті кері еске алып, дәл қазір сіздің «Елім менің» әнін орындап берсеңіз қалай болады екен? Жарайды, орындап берейін. Жұбан Молдағалиев атамыздың сөзіне жазылған Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың әні «Елім менің». Ал жақсы, рахмет. Арайлап таңым, асқақтап тауым, ән ойнап көгім, күй тартты күлім. Қол жетті мәне аңсаған күнге, жасай бер жаса қазағым менің. Қазағыстаным, жасыл орманым,
Kuvanışımdı uşasır almadım. Ansağan babam, ansağan elim. Bostandık edu asıl armanım. Elim benim ansağan, tas buğaudan bosağan, kuttu bolsın otağın ay. Berik bolsın o, bosağan. Babamın kanı, anamın jası. Sengen bul dalan kımbatsın mağan. Bereke birlik kamaldın basın. Orpaqqa mängü tül qatşı dalan. Küyünsin şağın, süyünsin dosın. Şeyilsin qağın, kuyulsin köşin. Ertengin üşün hayan bay elim. Oyanşı elim şiyılsın esim. Orpağ üşün el üşün ata meken jer üşün. Bereken men birligin o. Tasi bersin o. Arasan. Elim benim ansağan, tas buğaudan bosağan, kuttu bolsın otağın ay. Berik bolsın o, bosağan. Қарифолла Құрманғалиевтің 110 жылдығына арналған Ақ жайықтан ән оздырғанаты республикалық әншілер конкурсының 2-ші орын иегерісіз. Одан кейінгі тағы байқауларда 1-ші орын иегері атандыңыз. Осы байқауларыңыз жөнінде сөйлессек. Бұл байқау 2019 жылы Қарифолла атамыз мына 110 жылдығына ең бірінші Атырауда өтті. Атырауда мен былай қарағанда сіздің бағыңызды ашқан осы байқаулар секілді. Алғашқы байқауларымның бірі десе де болады. Өйткені мен енді осы дәстүрлі ән жолына өте 18-20 мына жастарымда келдім ғой. Бала кезімде оқымағасын кішкене маған әлде де сіңбеген болды басында. Енді ұстаздарыма рахмет. Сол байқауға мені дайындап мотивация берген. Жеңесін Алла қаласа деп. Былай айтқанда, ол Қарифолла Құрманғалиев атамыздың конкурстан мен үшін бір үлкен байқау болды. Бұған енді мен алдын ала бір 3-4 ай бұрын дайындалдым. 3-4 ай дайындық кетті. 3-4 ай бұрын дайындалдым. Ұстазыңыз кім болып еді осы кезде дайындаған? Менің алғашқы ұстазым Аққенже Шаужанова деген апайым болды. Музыканы да оқығанда, Халелді оқығанда. Сол апайымды 4 жыл бітіріп, одан кейін ұстазым, былай қарағанда дәстүрлі әнге деген осы қызығушылығымызды мана айттым ғой. Махаббатымызды арттырған бірден бір ұстазым осы Қайрат Кәкімов деген ағайым. Ол ұстазым қазір таңда Атырау қаласынан көшіп Орал қаласында жұмыс істейді. Оралдың филармониясында, Қарифолла Құрманғалиев атындағы филармонияда әнші болып жұмыс істейді. Әлде байланыстамыз ағайымызбен. Сол ағамыз ақыл кеңесін беріп, осы жарысқа бірден бір дайындап шығарды. Сол енді дайындықтың арқасы және де екінші орын алдым. Неге десеңіз, бұл байқауға өте көп қатысты. Қатысушылар көп болды, иә? Қатысушы болды. 45 қатысушыдан 3 кезеңнен тұрады. Өте қиын болды. Жалғыз баян мен домбырамен орындап қоймайсыз. Жеке оркестрмен орындайсыз. Өте қиын оркестрмен орындау. Енді сол Алланың қалауымен екінші орын бұйырды. Одан кейін, бір жылдан кейін өзінің туған жері Қаратөбе деген ауылда болды, Оралда. Ол жерден енді онда да сол жарты жыл бұрын дайындалдым десе де болады. Дайындықты ерте бастайды екенсіз. Неге десең енді Оралда деген дәстүрлі әншілер өте көп. Әрине.
bizim Atıraudan karaganda Oraldı Filarmoniyasında 10-15 әнші де болады. Енді олар бір-біріне таң қалмайды, өткені бізде мысалы эстрадалық әншілер жақсы танылған болса, ол жақта дәстүрлі әншілер. Сол себепті дайындалуға тура келді. Жақсы дайындықпен бардым, онда бірінші орын берді. Дайындықтың, осы дайындалғанның нәтижесін көрсетті. Дайындықтың нәтижесімен сол. Бірінші орынға қол жеткіздік. Одан кейін де республикалық байқаулар болып жүрді. Ресейде де байқау болған секілді. Ол Ресейде байқау емес бұл. Ресейге барып келген екенсіз. Иә. Онда да солай қазақтармен кездесу. Форум секілді, иә. Форум секілді. Жан-жақтың өнерпаздарымен. Өздеріміздің өнерлерімізді көрсету деген сияқты. Ол жерде жарыс болған жоқ, былай айтқанда бір-бірімізбен байланыс десе де болады. Олдан кейін Ән Дария Дүлділдер деген үлкен республикалық байқау болды. Жан-жақтан келген әншілер, небір-небір мықты әншілер келді. Шабыт консерваторияны бітірген әншілер келді. Онда да солай 50-ге тарта өнерпаз болды. Соның ішінен бұйырған енді бірінші орын алдым онда да. Тамаша. Сонымен енді жақсы болды енді. Әлде де дайындалудамыз. Демек, осы 2023 жылы да байқауларыңыз бар. Жылға келетін болсақ, енді манағы жаңағы айтып келгендердің барлығы 2020 жылға дейінгі ғой. Карантинге дейінгі ғой. Енді карантиннен кейін біршама жатық қалдық. Шығармашылық тоқырау болды. Шығармашылық енді болғанда манағы концерттеріміз тоқтап қалды. Өнер адамына сол әрдайым сахнада жүрген, неде гастрольде жүрген жақсы ғой. Иә. Өзімізге де жақсы дайындығымызда, дайындықта жүреміз. Ал енді карантиннің кезінде бір ерекше болғаны, біздер үйде отырып тікелей эфирде концерт бердік. Мәссаған. Осы көрермендеріңіз көп болды ма? Көрермендер өте көп болды. Facebook арнасы, Facebook арнасында өзіміздің жанкүйерлеріміз болды. Тіпті шықпай атсақ жазатын болды. Неге десеңіз, енді карантинде ешкім концертке бара алмайды. Иә. Астымызға комментарий жазып жібереді. Неге концерт бермей жатсыңдар, неге шықпай жатсыңдар эфирге деп. Осы өнердегі бауырларымыз бар, бәріміз бірге кезекпен шықтық. Қалай болды концерт? Өте күшті болды. Енді бұл жерде халықпен бірге жұмыс жасадық былай айтқанда. Халықтар астына комментарийде ананы сұрайды, мынаны сұрайды, барлығын енді орындап беруге тырыстық. Өйткені қазір енді әлеуметтік желінің дамыған заманы ғой. Білмеген өлеңдерімізді мысалы әуенін білеміз де, сөзін білмей жатамыз. Қазір дейміз де, соткамызды аламыз да, Google тереміз де, сөзін ашық қойып. Ешкімді ренжітпей барлық әндерді орындап беріңіздер. Осы Атырау арнасында үйімізге келіп, тікелей эфирден түсірген кездер де болды. Тамаша. Бір сағат емес, онда 2 сағат, 3 сағаттап концерт берген кездеріміз болды. Енді бұл карантинге сол несімен қызық болды ғой. Иә. Ал одан кейін? Ал енді 21-22 жылдары маған өзіме жақсы жыл болды, биылғы жыл әсіресе. Көптеген шараларға қатыстық. Астанада, Алматыда өткен. Және де бірден бір мына спортта 4 жыл сайын олимпиада деген болды. Ал енді біздің мына дәстүрлендегі олимпиадамыз бұл 4 жыл сайын болып тұратын. Бұл дәстүрлі әншілердің былай айтқанда шыңы десе де болады. Конкурстың шыңы. Бұл Әміре Қашаубаев атындағы республикалық байқау. Ол барлық, мен айттық қой, Мұхит, Ғарифолла, ал енді басқа Жетісу, Арқа өңірлерінде өзінің әншілері бар. Бұдан бөлек бұл бәрінің үстінен бірінші тұратын Әміре Қашаубаев атамыздың конкурсы өтті. Бұл конкурсқа да өте жан-жақтан әр өңірден 2 өнерпаздан қатысатын болды. Біз осы өңірден, Атырау өңірінен Жаслан Базарбаев деген өнерпаз филармонияның әншісі. Сырласайықта қонақта болды. Сол әнші бауырымыз екеуміз Атыраудан қатысып, бір қызығы осы кезге дейін бұл байқауға Атырау облысынан ешкім қатыспаған екен. Бұл өте қиын конкурс былай айтқанда. Ешкім қатыспаған екен, және ешкім батыстан былай айтқанда жүлде болмаған екен. Бұл конкурс біз үшін өте қиын болды. Бұған енді дайындығымыз өте аз болды. Неліктен? Неге десеңіз? Уақыттың тапшылығы ма әлде? Уақыттың тапшылығы біз өзіміз жай естідік. Бір ай қалғанда естідік. Бір ай қалғанда естіп,
сол бар дайындығымызбен дайындалып жасан екеуміз барып сонда бір 47 өнерпаз қатысты. Өте мықты жан-жақтан келген. Кіл жүйріктер дейсіз ғой. Кіл жүйріктер былай айтқанда. Әр өңірдің мықтылары келді ғой. Бұл кезең екі кезеңнен тұрады. Біздер бірінші кезеңнен өтіп, бірінші кезеңнен былай айтқанда 30 өнерпазды өтпей қалды ғой. Тек 17 өнерпаз қалды. Екінші турға өтіп, мана жасан бауырымыз үшінші лауреат атағымен марапатталды. Ал мен дипломант болдым. Сол жерде 10 өнерпаз марапатталды, 7 өнерпаз лауреат атанды, 3 өнерпаз дипломант атанды. Бұл деген енді керемет. Үлкен жетістік мен үшін. Әрине, енді 47 өнерпаздан бұл енді мана айттық қой, конкурстардың шыңы былай айтқан. Бұл дипломант болдың өзде мен үшін бір үлкен бір бақыт болды. Бұл енді үлкен конкурсқа бірінші рет қатысуым былай айтқанда. Биылғы жыл енді осындай табыстармен келіп жатыр. Аллаға шүкір, жақсы. Биылғы жыл енді өте жақсы жыл болды десем де болады мен үшін. Шығармашылығыңызға? Шығармашылығыма да. Иә, жетістіктердің санын көбейткен жыл десеңізші. Жақсы болды, иә. Ішкі сезімдерімнің бәрін сыртқа шығаруға көмектесетін аспабым осы деп қайсысын атар едіңіз? Енді ішкі сезімдерім шығаруға дегенде енді жалғыз. Енді бос уақыт қалғанда әндер шығарамыз ғой енді. Әндер дайындаламыз. Жалғыз дәстүрлі әнмен шектелмейміз. Қазір енді лирикалық әндер де бар, өте керемет. Мысалы өзімізден шыққан Ләжақанов атамыздың әндері бар, керемет. Ол кісінің әндерімен бөлек отырып дайындаламын. Ол кісі өзінің маған батасын беріп, әндерін беріп, естілмеген әндерін берді. Сол әндерін шығаруға жұмыстанып жатырмын былай қарағанда қазір. Сол әндермен айналсам және де жалғыз енді өнер емес. Кейде бала күнімізден енді спортқа бармаған бала жоқ қой енді. Күрес спортына барып тұрамыз. Спортты серік еткен жансыз. Қазақша дзюдо деген күреспен айналыстым өзім бала күнімде. Тамаша. Әлде соны жалғастырамын. Залдарға барып тұрамыз. Сол арқылда теріміз шығарып, күресіп алатын энергияларыңызды шығарасыздар. Қазіргі уақытта мысалы концерттің аз мезгілі қыста. Спортқа барамыз. Оған ешқандай кедергі келтірмейді бізге. Керісінше өзіміздің салауатты өмір салтын сақтауымызға. Мысалы біз өлең айтқан кезде бізге дихания деген бар ғой. Иә. Диханиямызды қалыптастыруға бірден бір көмекші осы спорт десе де болады. Түсінікті, тамаша. Лирикалық әндер адамды сезімталдыққа үйретеді. Соның салдары мекен көптеген жастардың рухы да әлсіз болып бара жатыр. Жастардың сұранысы қазір мағынасыз әндерге бет бұрып тұр. Сіз не айтасыз? Бұған енді есті де әндер бар. Есті әндер былай айтқанда қазір мен былай ойлаймын енді. Инстаграм деген бар ғой. Инстаграм деген енді өзі. Адам өзі өзінің бір керемет болып тұрған, керемет іске асырып жатқан шаруаларын, әндерін былай айтқан салады ғой. Мен мысалы дайындық кезінде өзім мысалы дайындалып отырып қателесіп кететін кездеріміз болады. Сол кезде мен қателескен кезімді мысалы Инстаграм арна желісіне салмаймын ғой. Мен әбден оны пісіріп қайта-қайта дайындалып 3-4 рет дайындалып барып, әбден піскеннен кейін барып саламын. Сол сияқты ма деймін, мысалы интернет желісі, Инстаграм желісінен гөрі маған Фейсбук желісін өте жақсы ұнайды. Дегенсеңіз, бұл Фейсбук желісінде үлкен-үлкен адамдар отырады. Қазір енді бір ән салсаңыз, соны талқылайды. Енді мен жастарға жетіп жатқан не осы деп ойлаймын енді. Жастар көбінесе Инстаграм желісін қолданады да, жеңіл неге әуес болып кетеді. Енді мен біз дәстүрлі әнді айтқан кезде тыңдамай жатады. Қазір енді бір историяға дейді ғой, историяға салғанда бір 15 секундтың өзін азар қарап жатады да. Біз 3 минут, 4 минут салған кезде кейде қарамай жатады. Енді осы арқылы, осындай бағдарлама арқылы жалғыз енді дәстүрлі әнмен шектелмей, біз баяғы ескі әндер, лирикалық әндерді бірге жеткізіп, сіз болып, біз болып жастарға насихаттау керек дейді. Насихаттау ма деп ойлаймын. Әрдайым мына Инстаграмға салу арқылы, Фейсбукқа салу арқылы жеткізсек па деп ойлаймын. Неге десеңіз енді қазір жалғыз енді былай айтқан телевизор қарайтындар аз ғой былай қарағанда. Соны әлеуметтік желі арқылы жеткізіп жастарға жеткізсек па деген
ой бар енді абылай енді ақыл айтатын біз енді ақыл жоқ бұл айтқан жастарға әнші демекші кей әншілердің бойына қандай қасиеттер жетіспейді деп өзіңіз есептейсіз сіздің пікіріңіз қандай мен енді өзгеге айтпай бірінші өзіме айтамын өйткені маған кейбір нелер жетіспей жатады сахнада тұрғанда қолымызда домбыра тұрады немесе баян тұрады баянға бір алаңдаймыз өзімізге бір алаңдаймыз сөзін ұмытып қалмасақ екен деп бір алаңдаймыз сонда кейде халықпен сахна мәдениеті деген бар ғой сахнада мәдениетін оған бір алаңдайсыз менің өзіме жетіспейтін кейде бір ұялшақтық қасиет болып жатады ұялмайтын жерде ұялып қалып жатырмыз мысалы кейбір әншілер бар өзі даусымен жеткізе алмай жатса мимикасымен түрімен жеткізіп мысалы халықпен ойнап бірге иә күліп мысалы халықтың назары ол кезде әрине халықтың назары ол кезде ол адамның жүзіне манағы жеткізіп тұрған әніне ауып кетеді деген сияқты бір өзіме бір жетіспейтін тұсым манағы ұяңдық десе де болады ұялып қалып жатамыз кей кезде енді ол енді алға қарай шыңғалады деп ойлаймыз жастарға енді былай енді өнерпаздарға келетін болсақ жігерлік деп ойлаймын енді жігерлік манағы әнді айтқан кезде или күй тартып жатса да ән айтып жатса да жігерін жетістіріп орындаса рухты орындаса иә өзі де риза болады тыңдап отырған халық та риза болады деп ойлаймын сіз де мен де ауылдан шықтық қалаға енді оқуға келдік қалада жұмыс жасап жатырмық ауылға деген ауылдың елімізді сағынамыз ауылымызды сағынамыз өзіміздің туған жерім қызылқоға ауданы жангелдин деген ауылдан дүниеге келдім одан кейін миял деген селоға таланттылардың бәрі ауылдан шығады ғой иә содан енді қалада жұмыс жасап жатырмық 4-5 жылдың көлемінде ауылымызды сағынамыз өйткені ата анамыз да сол ауылда әрдайым қолымыз босай қалса уақытымыз босай қалса ауылға кетуге асығып тұрамыз сол ауылға деген сағыныш ән болсын ауылға сағыныш деген әнін орындап берейін қалаңыздар қымбатты көрермен бізге берілген эфир уақыты осымен аяқталды біз сіздермен қоштаспаймыз берік мырзаның әдемі әуенімен бағдарламамызды аяқтаймыз балалық шағыңның бал күйін шерткен жер бауырлар ауылды ұмытып кетпеңдер сол жерде әкең мен анашың төккен тер сол термен көктемде құлпырған көкпелдер бәріңде туған ауыл бар ауылда жайсаң қауым бар өздерің туып өскен кір жуып кіндік кескен ауылды ұмытпай бауырлар бір мезгіл елге барыңдар сарпылып сабырың таусылып төзімдер қаланың шуынан шаршаған кезіңде ауылға жол тартсаң нұр ойнап көзіңнен бөленіп кетесің ерекше сезімге бәріңде туған ауыл бар ауылда жайсаң қауым бар өздерің туып өскен кір жуып кіндік кескен ауылды ұмытпай бауырлар бір мезгіл елге барыңдар ауылда атаң бар ауызы дуалы әжең бар күн сынды мейірім шуағы әкең мен анаң бар жаныңның шырағы келер деп жол жаққа елеңдеп тұрады бәріңде туған ауыл бар
ауылда жайсан қауым бар. Өздерің туып өскен кір жұғып кіндік кескен. Ауылды ұмытпай бауырлар, бір мезгіл елге барыңдар. Ауылды ұмытпай бауырлар, бір мезгіл елге барыңдар. Бір мезгіл елге барыңдар.